بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم حرمتة مسلمان باورلار. جوهرده حيثنا حديثة من صام رمضان إيمان محسابا، من قام رمضان إيمان محسابا، كم دقم نقصر من шынайы ықыласпен ораза ұстаса. Екінші хадисте, кімде-кім нық сеніммен шынайы ықыласпен тарауих намазын оқыса, өткенде кешіреді. Сондықтан біз барша жамағат болып алған міндеттеміз біздің өткендегі күнделікпен біліп істеген білмей істеген өлгенді кішілі қателерімізді кешірсіндер. Әдеттегідей қай бауырларымыз кеше тәубе сүресін тамамдап Юнус сүресіне келген болатын. Олай болса аз да болса да Юнус сүресінің кіріспесіне шолу жазайтын болса, Юнус сүресі 109 аяттан тұратын Мекке сүре. Юнус деп аталуының небір себебі сол Юнус сүресіндегі 98 аятта Юнус пайғамбардың қауымы жайлы айтылған оқиғаға байланысты берілген. Құран аятының басында бисмиллахир рахманир рахим алиф ла ра тилка аяту китаби хаким. Міне бұлар терең сырлы Құранның аяттары деп басталып келеді. Жалпы Меккеге түсіп ахирет жайында алланың тірлігі барлығы жайында әңгіме етеді. Бұл Мекке сүресінде пайғамбардың мойындағысы келмеген Меккелік мүшриктер осы әбу тәліптің жетімінен басқа пайғамбар құрып қалды ма? Пайғамбар болатын әбу тәліптің жетімі Мұхаммедтен басқа адам құрып қалды ма деп Мұхаммед пайғамбарымыздың пайғамбарлығын мойындамаған кәпірлерге мүшрікке түсірген аяттар тілге тиек етті. Сол секілді ахиреттің ахуалы қалай, кәпірлердің жағдайы қалай, мүминдердің жағдайы қалай болатындығын осы Юнус сүресінде аят айтылған. Соның бір аятында дауахум фиха سبحانك اللهم وتحيتك فيها سلام. Онда олардың дұғалары, айтатын сөздері тек қана о алла сен пәксің. Жәннатта мүминдердің айтатын тек қана сөздері уа жаратушы алла сен пәксің деуден мүмкінсіз. Және ондағы олардың амандасуы сәлем сәләмән сәләм, яғни алланың есебі болсын, алланың сәлемі болсын деген бастап ешнәрсе айтпайды. Уәхіру дауана дауану әлхамдулиллахи раббил аламин. Және олардың соңғы дұғалары, соңғы сөздері барлық мақтау жаратушы аллаға тән деп тек қана алланы мақтайды, мадақтайды, алланы тәңдейді. Басқа ешнәрсе ойлау, дүниені ойлау, баламызды ойлау нәрсе, уайым қайғы нәрсе жоқ. Тек қана алланы тәңдеу, тек қана қуаныш мейрамдар болады. Бұны айтқан. Сонымен қатар осы Юнус сүресінде үш пайғамбардың қиссасы айтылған. Нұх пайғамбар, Мұса пайғамбар, сонымен қатар Юнус пайғамбардың қиссасы келтірілген. Ей мүминдер,
пайғамбарларға қарсы келген Нұхтың қауымы, пайғамбарларға қарсы келген Фирғауын қандай Аллаһтың азабына ұшыраса, сендер де Алланың азабынан қорқыңдар деген ескертулер керек. Тіпті Юнус сүресінде барлық үмметтің ажалы бар, ажал уақыты бар. Демек, ажал уақыты келген сәтте бір сағат алға, бір сағат артқа жылжымайды. Ажал сол уақытта адам баласының жанын алады деген. Демек, адам баласы өмірі жайында. Бұл тек қана емтихан сынақ екенін бізге байлайды. Сонымен қатар ол уақытта мүшриктер Алланы жоқ деп, қарсы келмейді, Алла бар деп. Сонда ей Мұхаммед олардан сұра, көктен жаңбырды кім жаудырды? Көктен жаңбырды кім жаудырды? Рызқты беруші кім? Тіріден өліні, өліден тіріні кім тіріптеді? Кім оған жаңбырды деп сұрайды болса? Қазіретін Алла, олар тек қана деп атайды, Алла деп атайды. Неге Алланы қорықпайсыңдар? Олай болатын болса, ырыс беруші Алла екенін ойлайтын болсаңдар, көктен жаңбырды жаудырған Алла екенін ойлайтын болсаңдар, неге онда Алланы қорықпайсыңдар деп ескертіп отырған екен. Міне осы жалпы Юнус сүресі адам баласын ойландыруға, ақыл жүгіртуге, Алланың бар, Алланың хақ екендігіне, Алланың жаратушы Раб екендігіне, Раб дегеніміз тәпсірші ғалымдар Раб сөзі үш мағынаны білдіреді. Жаратушы, заң шығарушы, тәрбиелеуші. Демек, Алла тағала бірінші бізді жаратады, одан кейін бізге заңын, шариғатын қояды, сол шариғатпен бізді тәрбиелейді. Жаратушы, заң шығарушы, тәрбиелеуші. Ал Меккенің мүшриктері Алланың жаратушы екендігіне иман келтіреді, бірақ та Алланың заң шығарушы екендігіне, Алланың тәрбиелеуші екендігіне иман келтіргісі келмейді. Міне сондықтан да Алла тағала тек қана мезгілді жаратқанға бос беріп қойған жоқпын, шариғатты қойдым, сонымен сендерді тәрбиелеймін. Алла тағала